израиль газа секторындағы бітім бойынша ақштың дохада жоспарын қабылдады мұны Тель-Авивке сапарында құрама штаттардың мемлекеттік хатшысы энтони блинкен мәлімдеді дипломаттың айтуынша осы жолға келіс сөздер атысты тоқтатуға және кепілдегілерді босатуға берілген соңғы мүмкіндік болып отыр енді хамас өз ұстанымын айтуы тиіс дегенмен қарулы топ дохада өткен келіс қатысқан жоқ әрі осы жиында талқыланған тоқтату және кепілдерді босату келісімінің талаптарын қабылдамай отыр екен хамастың айтуынша Ақыш Мұсыр мен қатардың ұсынысы Яхудың ғана мүддесін көздейді